Опа, тұрдым мен, достар. Терезе сейчас көрінбей тұр ғой. О, қарным ашып жатыр ше, оған таблеткам болмай жатыр. Кеттік. Далаға таза ауа жұтып қайтайық. Е, садақ неғып тұр мына жақта? Бәм, бәм. Так, достар, не анау? Мына кемпір тұр ғой, кет, кемпір барып қайтайық. Не анау, не айтады екен? Так. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсің бе, балам? Саған не керек? Маған ба, білмеймін, мына жақта не үшін тұрсыз? Мен саған бір сусын алып келдім. Сусын аласың ба? Қанша тұрады? Ақша болмай тұр менде, бірақ қазір ше. Бұл тегін. Тегін дейсіз ба? Алсам бола ма біреуін? Иә, ала бер. Рахмет. Қазір көрейінші, не ол? Так. Кез келген ала берейін ба? Иә, балам, ала бер. Мынаны алайыншы онда. Так. Ей, не анау? А, басым. А. Ұйықта, балам, ұйықта. Бәрі сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Вадим Мисин. И, достар, кеше мен, достар, новый Фанко Поп келдім, достар. Қараңдар, достар, бұл фигурка, достар, Доджодан алынған, достар. И қараңдар, достар, бұл екінші Фанко Попты алдым ғой, достар, қасыңдаршы. Ей, кішкентай бала, кетші мына. Ей, кішкентай бала, кетші деймін саған. Ей, кетші мына, ей, жындысың ба, е? Достар, көрдіңдер ме, мынау не, мынау дауыстар ма? Жительдердің дауыстары ма мынау, а? Достар, тыңдашы, көрейік. Так, достар, кеттік. Тез көрейікші, не болады, достар. Так, достар, кеттік, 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 кеттік. Не жатқанын көріп, достар. Бұл жақта шығар. Ей, жительдер, не істеп жатсыңдар, ә? Айсері? Ей, мынау кім тағы? Ей, кішкентай бала, сен кімсің, а? Ей, Не? не істеп жүрсің сен бұл жақта, а? Мен ба? Ей, Айсері, мынау кімнің баласы? Білмеймін, біреудің баласы ғой. Сен кімсің, а, бала? Мен ба? Ей, Вадим Мисин, мынаған айтшы, а? Мына балаға айтшы. Мына мен жерімді, достарымды менің үйіме кіріп, барлық тамақты жеп қойды. Иә, жеп қоямын мен. Түсіндің бе, не істейсің маған? Ей, бала, сен не істеп жатрсың? Сен кімсің вообще? Атың кімсің, а? Мен ба? Сенің атың кім? Атым, атым. Атым Жүке ғой менің атым. Айсері? Сен тура мен ойлап тұрғандай болып тұрсың ба? Иә. Мынау Жүке ма? Иә. Так, жительдер, сендер қорықпаңдар, біз онымен неде сөйлесеміз, мақұл ма? Сендер өздерінің үйлеріне барып отыра беріңдер. Вадим Мисин, онымен Дүке болса, ол Дүке емес қой, ол басқа бала ғой. Сонымен сөйлесші. Ол кімнің баласы, а, ол? Сөйлесші сонымен. А то мен оны өзім ақ өлтіріп тастаймын. Е, болды, болды, жительдер, все, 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 давайте, пока, үйлеріне барыңдар. Блин, достар, сендер көрдіңдер ма, достар, мынау не болды? Ей, келсеңдерші. Ей, бала, сен не істеп жатрсың? Бері кел. Сен қуасың ба? Достар, мынау не істеп жатқан? Жүріңдер, менің үйіме кетіңдер. Жүріңдер, менің үйіме барасыңдар, жүр. Ей, бала, жүр менің үйіме. Болды. Кіріңдер, бала. Келіңдер, бала. Кір. Так, отыр мен. Ей, бала, болыңдар. Келдім, не болды? Кесе бұл, бала. Кір мынаның ішіне. Так, е, Жүке, кел, мына отыршы мына стулға. Бол, отыр. Отырдым. Е, бала, сен кімсің, айт бол. Сен Жүкесің ба, не? Мен ба? Өтіп соқпашы, сен Жүке емессің ғой. Мен ба, Жүкем ғой мен. Қумас, ей, сен Жүке, біздің Жүке кішкентай емес қой. Мен ба, Жүкем ғой. Айсері, мынаған не болған? Білмеймін. Сен келген кезде ол сондай болған ба еді? Жоқ. Ей, сен неғып мені ұрып отырсың, кішкентай бала, а? Не істейсің маған? Ай! Айсері, мынаған не болған Жүкеге? Неғып кішкентай бала болып кеткен? Кеше ғана бұл дәу бізбен қатар бала болған еді ғой. Иә. Так, Жүке, бұл прикол шығар, бол, давай, қайтадан өзгер, бол. Давай, қайтадан өзгер, бол. Бұл прикол ма? Жоқ. Е, қумашы, Дүке, бұндай болмайды ғой. Не ол? Давай, тұр орнынан. Не үшін? Вау! Не үшін? Опа! Ей! Жынды! Ей, ей, ей! Ей, ей! А. Тиіспе, тиіспе, тиіспе! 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 Сен қуасың ба? Не болды? Ей, бала, қазір сен бір ұрам, қой болды. Бұл жерден тауып алдың ба? Әсері жынды ғой. Төмен мен үйім жарайын деп отыр. Жынды, не істеп жатсың, тиіспе. Ей, бала, қой. Қой болды. Қой деймін. Ә? Қой деймін. Енді не не істеймін? Айсері, енді не істейміз, а? А? Айсері, айтшы, бұл болмайды ғой. Вообще болмайды ғой. Айтшы, кеше ғана нормальный бала еді ғой, неғып бұл өзгеріп кетті, а? Білмеймін ғой, кішкентай какой-то маленький болып кетті ғой. Кішкентай бөпе сияқты болып кетті ғой мынау, а? Бір бәле жеп қойған сияқты ғой, или бір бәле ішіп қойған сияқты ғой бұл, а? Түке. Так, одан барып, не да сұрап көрейік та, сен не іштің, не жедің деп. Ей, Дүке, ей, Дүке қаяқта, Айсері? Білмеймін. Ей, Дүке кәні? Ё-моё, достар, мына кішкентай бала немене, а? Ей, Дүке, қаяқтасың, шыға. Ей, жетеді, кетіңдер дедім ғой мен сендерге. Иә, кетеміз, кетеміз қазір, бір бөле демалайықшы. Ай, кетіңдерші мына. Ей, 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 ей! Сен не істеп жатрсың? Ей, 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 кішкентай бала, тиіспе, тиіспе. Кішкентай бала, тиіспе деймін саған. Қуасың ба? Не істеп жатрсың, а? Тиіспе, тиіспе, ей! Бұл неге тиіспе? Ой! Ой! Уф. Сен қуасың ба, бала? Не істеп жатрсың? Ей, бала, бері кел деймін! Бері кел! Бері кел! Ей, қаяққа кіріп жатсың сен, бала? Бері кел деймін да. Шаршап кеттім ау. Бері кел, бері кел. Ей, ей, тихо, тихо. Ей, бала, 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 түспе, түспе. Ей, бала, түспе. Так. Ей, бала, кел. Ей, бала, қума. Ей, бала, қума. Қума. Не алды? Қаяққа кетіп барасың, жүр біздің үйге. А? Жоқ. Ей, сен Дүкесің ба, дұрыс па? Иә. Сен бүгін бір бәле іштің бе, әлде жедің ба? Мен білмеймін. Не, неғып білмейсің сен, а? Кішкентай бала болып кеткенсің ба сен, Дүке, қумашы. Біз кімбіз, Дүке? Білмеймін. Айсері кім екенін танисың ба? Жоқ. Ей, тоқтатсай. Достар, Дүкеге не болған? Бұл өзін де білмейді ғой кім екенін, достар. Ей, тоқта, Дүке, Дүке, стой. Дүке деймін. Дүке. Не анау? Ей, Дүке, ай. Мына түрлері бір түрлі. Ой, сай, тиіспе оларға. Мына мұрындары сосискаға ұқсап кеткен. Ей, о, мэрға барайық та. Ол кім мынау мұрны ұзын? Ей, сен бала кімсің, а? Мен? Ей, уәдемесің, бұл сенің балаларың ба? Ей, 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 істеп сен бала. Достар, ей, мэр, мынау Дүке ғой, сен танымадың ба не оны? Қумаңдар, ана Дүке. Бұл Дүке ғой. Әсер, айтшы, я? Шын ғой. Бұл Дүке ғой, бұл білмеймін, бір бәле, бір бәле ішіп қойған ба, жеп қойған ба? Ей, сен не істеп отырсың, Дүке? Сен бала не істеп отырсың? Шығамыз, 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 шығамыз. Жындысың ба сен, бала? А, бала, не істеп жатрсың, а? Ей, Дүке, не болған саған, айтсай деймін. Маған ешнәрсе болмады маған. Онда жүр біздің үйге. Жүр. Ей, Айсер, айтпақшы, мен саған бір нәрсе көрсетуді ұмытып кеттім ғой. Жүр, мен саған көрсетемін. Кесей бол. Қара, менде қандай күшті Фанко Поп. Қара, Джоджодағы анимеде көрдің ба? Көрдің ба? Әдемі екен. Иә, әдемі ғой, көрдің ба? Кән берсей маған. Көресің ба? Иә. Бопты, мә, көр. Оп. Мә, ал. Күшті ме екен? Иә, зор екен. Күшті екен, иә? Иә. Давай енді маған бір қайтар. Жоқ. Ей, қайтар, бала. Вот, менікі бұл. Ей, қайтар, бала. Бұл, бер. Ей, қайтар. бала, бері кел. Ей, бері келе. Менікі. Бері кел деймін. Мә. Ей, бала. Бері кел, бала. Ей, бер, мен Фанко Попымды бер, бұл, жүр. Ей, бері. Ей, бер деймін. Берейін ба? Бер, бер, бер. Да. Не істеп жатырсың? Ей, ей. Ей, бала, қой. Бала. Ей, үңгірлік, үңгірге кірме. Ей, ай, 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 ай. Бала, қойсай. Не болды? Не істеп жатырсың? Берме Фанко Попымды. Жоқ, менікі. Бер деймін саған. Тамақ ішемін мен, тамақ бер маған. Бала, бер деймін. Тамақ бер маған. Бопты, жүр, кетті, саған берейік. Ай, блин, достар. Мына Жүкеге не болған, достар, а? Айтыңдаршы. Не болып қойған бұл Жүкеге? Бір бір жоқ болған ба, достар? Біле алмай жатырмық қой, достар, а? Бір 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 нәрсе, достар, ойлап табу керек қайтадан Жүкені нені орнына келгізуді. Так, кен, не жейсің сен? Маған ба? Мхм. Торт жеймін. Торт? Бізде торт жоқ. Картошка жейсің ба? Жоқ. Говядина жейсің ба, стейк? Ет жейсің ба? Ет жесей? Давай, бер. Әсер, берші. На. Мен де жеп алайын что-то. Йо, мынаның артынан жүгіре жүгіре. Ой. Жеп ал, жеп ал. Е, бала. Е, бала, сен айтшы, а? Не десем, біраз жеп қойдың ба, жоқ па бүгін азанда? Ба, білмеймін, қалтамда мынандай нәрсе тұр мен. Не ол? Мындай. Қандай нәрсе? Да. Не бұл? Әсер, не ол? Қарасай. Е, мына бір зелье ғой, кәне, көрейінші. Е, мынау бір зелье ғой. Ей, бұл зелье порчи деп тұр ғой. Ей, осыны ішіп қойған ба, не мынау? Жартысын ішіп тұр ғой мынау. Өлі, ей, тиіспе, тиіспе, ей, тиіспе, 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 тиіспе. Бала, түш, түш. Мен саған тағы да Фанко Поп беремін, мақұл ма? Давай. Түш тұр, бопты ма? Бопты. Телефон берейін ба? Телефон берсей маған. Қазір беремін, бір тұра тұр. Ей, тұр, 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 тұр. Ей, Айсері. Е, осыны ішіп қойған ғой, сөйтіп барып кішкентай бала болып кеткен ғой. Бұған біреу берген ғой. Ей, ей, бала, ей, бала. А? Ей, Жүке бала. Кішкентай Жүке бала. Мынаны кім берді саған? А? Ай! Ай, басым! Ей, бала деймін, кім берді деймін саған мынаны? Маған ба? Айтпа. Бір апа берді. Ай, Айсері. Бір апа дейді ғой. А! Басым. Кащей сені. Қойсай болды дедім саған, а? Тиіспесей. Ей, бала, қой деймін. Қой. Қой. Бол, бол, қоям, қоям. Е, е, Айсері, не, кеттік, біз оның үйіне барып келдік та, Мыстан кемпірдің үйіне, және одан мынадай неді өз қалпына келтіретін зелье берсін дейік та, ода по-любому болу керек қой. Иә. Соған барып келдік та, сен өзің қылышыңды алып ал, мақұл ма? Бол. Жүр, кеттік, Жүке, сен де бізбен бірге барасың, жүр. Кеттік. Кеттік. Қылышыңды алып алдың ба, Айсері? Қазір барып. Кеттік, Жүке, менің артымнан жүр. Кеттік. Жүр, кел, мен саған тағы да неді телефон алып беремін, жүр. Бопты. Алдың ба өзің нені, нені? Ой, молодец, кеттік, кеттік, Жүке. Кеттік. Қазір мен мына Мыстан кемпірге көрсетемін. Ай. Кеттік. Оның үйі, достар, мына жақта ма болу керек? Кән. Осы жақта болу керек ау, достар, әлде ана жақта ма? Мына жақта, мына жақта, мына жақта, иә, осы жақта, осы жақта болу керек, осы жақта, осы жақта, осы жақта, міне, міне тұр ғой үйі, достар, міне Мыстан кемпірдің үйі, достар, көріп алыңыздар. Достар, кеттік ендеше. Достар, міне біздің Мыстан кемпірдің үйі. Кеттік. Ей, Мыстан кемпір, сен ақ біздің жүкешникпіз, жүкешникпіз, кішкентай бала қылып жібердің, а? Кәнекей, оны орнына келтір. Зельяны бар ғой, сен білемін мен сен. Тез орнына келтір оны. Жоқ, оны орнына келтіре алмаймын мен. Кетіңдер ана. Жоқ, кетпеймін. Бол тез, әлде біз қазір сенің басыңды сойып тастаймыз, Айсері. Әні. А, болды, болды, болды. Ана, не, мына тумбочканың ішінде, сундуктың ішінде ала беріңдер. Сол ішінде зелье бар, который қайтадан дауыл алады. Кәнеге, кеттік. Міне. Так, дүкеншік, мынаны ішіп ал. Тез бол. Давай, іш. Жүр, шық, шық. Шық, шық, мына шық бол. Айсері, кел. Жүр, кел. Давай, еш. Кеттік. Так, давай, іш. Так. О, енді дүкеншік орнына келді. Достар, сіздермен бүгін мен, Вадимисім, және Айсерис и және Джукешник. И пока-пока.